Бүгін еліміздің кей өңірінде жаңбыр жауып күн суытады. Синоптиктердің мәліметінше Шымкент қаласы мен Атырау, Ақтөбе, солтүстік Қазақстан мен Ұлытау және Жетісу, Алматы облыстарында қатты жел тұрып, екпіні секундына 22 метрге дейін жетеді. Қызылорда өңірінде шаңды дауыл соғады. Түркістан мен Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарында нөсер жауын жауады деген болжам бар. Қарағанды, Қостанай және Ақмола облысында тұман түсіп, жамбыл өңірінде үсік жүруі мүмкін. Елордада күн ашық, күндіз 2-4 градус жылы болады.